Еліміздің басты ақпараты арнасында жаңалықтар студияда Бақтықтаева армысыздар. Орталық сайлау комиссиясы президенттікке үміткер алғашқы кандидаттың құжаттарын қабылдады. Аманат Қазақстан кәсіподақтарының достастығы атынан ұсынылған Мейрам Қажыкен бүгін сайлау комиссиясына тиісті заңда талап етілетін бірқатар құжатын тапсырды. Мейрам Қажыкен Павлодар облысының тумасы, экономика ғылымдарының докторы, жасы 61-де. Ынтымақ партиясын құру жөніндегі бастамашыл топтың жетекшісі. Ол елде өтетін кезектен тыс президент сайлауына ұсынылған үшінші кандидат. Мемлекеттік тіл білімінен емтихан тапсыруға дайындалып жатқанын айтты. Президенттікке үміткер ретінде өңірлерден 120 мың қол жинауға да сенімді екенін жеткізді. Ең алдымен әлеуметтік әріптестікті дамыту керек. Мені кәсіподақтар ұсынып отыр ғой. Бірақ кәсіподақтар жағыз өздері көп іс-шараны көтере алмайтын шығар. Өйткені оларға тағы да әріптестікке жұмыс берушілер керек, кәсіпкерлер керек. Осы екеуі, кәсіпкерлер және жұмыс берушілер екеулері тіл табысып, сондай әдіске шығып жұмыс істесе, әрине көп өзгерістер болады Қазақстанда. Азаматтық қоғам құрастыру керек, азаматтық қоғам мықты болу керек. Биыл 8 айда елде 1478 адам жол апатынан қаза тапты. 12 мыңнан астамы түрлі жарақат алған. Десе де, ережені бұзып апат жасайтындар азаймай тұр. Керісінше 14% көбейді. Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов үкіметке осындай мәлімет келтірді. Оның айтуынша апатқа бірнеше себеп бар, негізгісі жүргізушілердің біліксіздігі. Адам өліміне әкелген жол апаттарының тең жартысына көлік басқаруды өз бетінше үйренгендер кінәлі болған. Сондай-ақ рөлде ішіп отыратындар бар. Жыл басынан бері 17500 адам ұсталды, 20 мың жүргізуші көлік басқару құқығынан айырылды. 106 мың жүргізуші техникалық регламент талаптарына сай келмейтін көлікті басқарған үшін жауапқа тартылды. Тағы 80 мың жүргізушіге жалпы техникалық тексеруден өтпеген үшін айыппұл салынды. Премьер-министр жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша жауапты органдарға бірқатар тапсырма берді. Көлік апаттарының негізгі себептері жолдардың нашар жағдайы. Халық тарапынан жолдың сапасына қатысты шағым өте көп. Айталық 26 қыркүйекте Ақтөбеде тұрғындар айналма жолды жауып тастады. Себебі ол жолда не жарық жоқ, не жаяу жүргінші өтетін жер жоқ, не қауіпсіздік элементтері жоқ. Мұның бәрі жол апатына алып келеді. Жол қауіпсіздігі саласында бейнекамералар мен басқа да техникалық бақылау құралдары жетпейді. Республикалық маңызы бар автожолдарда бейне бақылау жүйесі тек Ақмола облысында ғана бар. Біздің басты міндетіміз жол қауіпсіздігі, жол апаттары мен одан қаза болу жағдайларын азайту бойынша кешенді шешімдер қабылдау. Сондай-ақ үкімет отырысында мемлекеттік қала құрылысы кадастрын енгізу мәселесі қаралды. Бұл жоба ғимараттар мен маңызды нысандардың құрылысын бақылауға және инженерлік инфрақұрылым мен абаттандыру туралы деректерді жинауға мүмкіндік береді. Осы арқылы өңірдің экономикалық инфрақұрылымдық мәселелерін шешуге болады, дейді жауаптылар. Қазір қала құрылысы кадастры аясында объектінің бірегей нөмірін енгізу пысықталып жатыр. Бұл жұмыс аяқталса, жоспарлауды да жүйеге келтіріп, инвестициялық жобаларды іске асыруға болады. Премьер-министр тұрғындар ұдайы көтеретін бей-берекет әрі тығыз салынатын құрылыс мәселесін шешу керектігіне тоқталды. Өңірлік желілерді тізбектеу үлесін жыл соңына дейін 75%-ға жеткізуді тапсырды. Осыдан бірер күн бұрын қазақстандық интернетке жасалған шабуылдар шетелдіктердің әрекеті. Бүгін цифрлық даму министрі Бағдат Мусин осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, егер шабуыл іштен жасалса, оны тез арада анықтау мүмкін болар еді. Бірақ қазірдің өзінде шабуыл жасаған хакерлердің кім екені белгісіз. Естеріңізге салайық, қыркүйектің 27-28 күндері осындай әрекет салдарынан интернет байланысы едәуір нашарлаған болатын. Мы как Министерство цифрового развития. Біз цифрлық даму министрлігі ретінде ақпаратты қауіпсіздік саласындағы мемлекеттік саясатты жүргізіп жатырмыз. Қазақстандық сайттарда тіркелген DOS шабуылдарды шетелдіктер жасағаны белгілі болды. Оның себеп салдарын мемлекеттік техникалық қызмет анықтап жатыр. Олар осы шабуылдарға төтеп беріп, біздің цифрлық кеңістікті қорғайды. 68 ресейлік Қазақстан азаматтығын алуға өтініш білдірді. Бұл туралы бүгін ішкі істер министрі Марат Ахметжанов үкімет үйінде мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы бір-екі аптада көрші мемлекеттен 200 мың адам еліміздің аумағына кірген, бірақ олардың 147 мыңы сыртқа шығып кетті.
70 мың шетелдік жеке сәйкестендіру нөмірін алды. Министр ахуалдың тұрақталғанын айтады. Әу баста күніне 30 мыңнан астам ресей азаматы шекарасса, қазір олардың саны 7 мыңға жуықтайды, деді Ахметжанов. Жылда мына Қазақстан азаматы 40 мың күнделік Қазақстан азаматтарды сыртқа шығып атыр. Ол енді бізді бір әлемнің бір бөлшегіміз ғой, жаңа қарым-қатынас. Бұдан бұрын да күнде 10-12 мыңнан кіріп шығып жүрді Ресейдің азаматтары. Мен айтып, 1 миллион 800 кірді, 1 миллион 700-ден асып шықты. Ал былтыр, былтырғы, например, пандемияның алдындағы жылдарда 3 миллионнан кіріп отырды Ресей азаматтарды. Сондықтан мобилизация кезінде жаңа айттым ғой, 30 мыңға дейін 2 күнде көтерілді, бірақ та саны бүгін төмендеді. Міне, мысалы, бүгін 7800 адам кірді Қазақстанға, 10,5 мың адам шығып кетті Қазақстан. Оралда түнгі клубта жаппай төбелес ұйымдастырған ресейлік азаматтар елден шығарылды. Тәртіп сақшыларының айтуынша шетелдік жігіттер мас болған. Төбелес 42-нің 30 күні түнде бейне бақылау камерасына түсіп қалды. Полиция сол кезде 4 адам тұстады. Кейін сот жаппай төбелесте қатысы бар анықталған ресейліктерді елден шығару туралы шешім шығарды. Айта кету керек, олардың үшеуі Қазақстанға Саратов облысынан, ал біреуі Уфа қаласынан жеткен екен. Олардың барлығына да әкімшілік хаттама толтырылды. Осы төрт азаматқа қатысты қоғамдық орынға ішімдік ішкен, яғни мас күйде шыққан үшін 440 және 434 баптар бойынша әкімшілік іс қозғалды. Сонымен бірге қоғамдық тәртіпті бұзған үшін 7659 теңге көлемінде айыппұл салынды. Қостанайдағы қару-жарақ дүкеніндегі жарылыс оқ дәрінің тұтануынан болған. Бұл туралы бас прокуратура мәлімдеді. Хабарламаға сай дүкеннің басшысы оқыс оқиғаға дейін Қарағанды облысынан 40 келі оқ дәрі сатып алған. Айта кетейік, оның өткізуге рұқсаты болған, бірақ онысын 36 градустықта қауіпті жүктерді тасымалдау ережелерін бұза отырып жеткізген. Кейін жарылыс болған дүкеннің жертөлесіне сақтауға қойылған. Сарапшылар жарылыстың себебі сол оқ дәрінің тұтануынан болды деген қорытындыға келді. Еске салайық, 3-ші қыркүйекте Қостанай қаласындағы оружейная палата дүкенінде жарылыс болып, өрт салдарынан 11 адам зардап шекті, оның 4-еуі қайтыс болды. Барлығы дүкеннің жұмыскерлері еді. Алматыдағы Барыс 4 көтерме сауда базары мемлекетке қайтарылады. Қаланың экономикалық соты осындай шешім шығарды. Яғни халық арасында оптовка аталып кеткен нысан жекенің қолына заңсыз өтіп кеткен. Айта кетейік, Алматы прокуратурасы нысанды жекешелендіру келісімін жарамсыз деп тану туралы сотқа шағым түсірген болатын. Тексеріс барысында базардың өзіндік құнынан 5 есе төмен бағаға сатылғаны анықталды. Мәселен, оның нарықтық құны 1,5 миллиард теңге болса, ол бар болғаны 307 миллион теңгеге сатылып кеткен. Сот талап арызды қанағаттандырып, істі мемлекеттің пайдасына шешті. Ведомствоның мәліметінше, 3 қазанда жарияланған сот шешімі әлі заңды күшіне енген жоқ. Сот талқылауы барысында талап арызда келтірілген дәлелдер расталды. Уәкілетті органның өкілі нысанды жекешелендіру кезіндегі мемлекет мүддесіне нұқсан келтіре отырып, аз шығынмен жүргізілгенмен келісіп, талаптарды мойындады. Сот талап арызды қанағаттандыру және Найза БН жаршысының жарғылық капиталындағы мемлекеттік үлесті сату шартын жарамсыз деп тану туралы шешім шығарды. Өзбекстанның Ташкент облысындағы Черчек қаласында орналасқан химиялық зауытта жарылыс болды. Кәсіпорын елдегі азот тыңайтқышын өндіретін ең ірі аймақта орналасқан. Ақпарат көздерінің хабарлауынша нысанда алдымен өрт шыққан. Қазір оқиға орнында төтенше жағдайлар қызметінің мамандары жұмыс істеп жатыр. Өртті ауыздықтауға бірнеше техника тартылған. Апаттың шығу себебі анықталып жатыр. Федерация кеңесі Ресей Федерациясының құрамына өзін-өзі жариялаған Донецк Халық Республикасы мен Луганск Халық Республикасы, Запорожье және Херсон облыстарын қабылдау туралы федералдық конституциялық заңды мақұлдады. Енді Ресейде ресми түрде 89 федерация субъектісі бар. Кеше ғана мемлекеттік дума қосылу туралы шарттарды ратификациялаған. Заңға сәйкес енді бұл төрт өңірде орыс тілі мемлекеттік тіл болып саналады. Десе де, билік тұрғындарға туған тілін сақтап қалуға кепілдік береді. Айта кетейік, қыркүйектің 23-27 аралығында Украинаның аталған 4 аймағында референдум өткен еді. Жергілікті биліктің берген мәліметіне сәйкес, халықтың көбі Ресей құрамына кіруді қолдап дауыс берген. Алайда әлемдік қауымдастық референдум нәтижесін мойындамайтынын мәлімдеді.
Коллеги, прошу голосовать за одобрение федерального закона о ратификации договора. Франциядағы Total компаниясының жанармай бекеттеріне жүргізушілер көптеп ағылып, салдарынан дүрбелең туды. Бұған бірлестіктің 50 центтік жеңілдік жариялауы түрткі болған. Яғни акция бойынша жүргізуші 50 литр бензин алса 25 евро үнемдейді екен. Осыған байланысты тұтынушылар қарасы күрт өскен. Сол себепті жанармай құю орындары қорын толтыруға үлгермей жатыр. Ұзын сонар кезекте тұрғандардың арасында кикілжіңдер жиіледі. Тесла компаниясының акциялары 9% құнсызданды. Бұған Илон Масктың өзі жол беріп қойды. Америкалық кәсіпкер Твиттердегі парақшасында Украинаның мәселесін шешуге қатысты бірқатар ұсынысын жариялады. Маск онда Қырымды Ресейдікі деп танып, Донбас пен Херсон және Запорожье облыстарында Біріккен Ұлттар ұйымының бақылауымен қайта референдум өткізуге шақырған еді. Бастамаға әлеуметтік желі қолданушыларының басым бөлігі қарсы шықты. Ал ресми Киев болса, Масктың әрекетін сынға алды. АКШ билігі Қытайға микросхемалар мен жартылай өткізгіштердің экспортын шектемек. The Wall Street Journal агенттігінің хабарлауынша кезекті шектеу осы аптада жарияланады. Бұл шешім Қытай фабрикаларында жоғары технологиялық өндіріс арқылы жасалған жады чиптері, кванттық компьютерлер мен микросхема жасауға арналған ең озық компоненттердің өндірісіне тосқауыл болады. Тиісті құжат жақын арада мақұлдануға тиіс. Эквадордың Латакунга қаласындағы түрмеде болған қақтығыстан 15 адам қаза тапты. Тағы 20 сотталушы жарақат алды. Тәртіптікке қатысқандар суық қару қолданған. Ақпарат көздерінің хабарлауынша жанжал екі қылмыстық топтың арасында туындаған. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. Айта кетейік, Эквадор түрмелерінде бұндай жайттар жиі кездеседі. Әдетте абақтыдағы зорлық-зомбылық әрекеттері есірткі картелдерінің бәсекелес топтар арасында туындайды. Жыл басынан бері түрмедегі тәртіпсіздіктен 90 сотталушы мерт болды. Құрметті көрермен, саналы минуттан кейін күн тәртібі хабары болады. Тізгінде Ерлан Байғабұлы. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.